Қайырлы күн, құрметті көрермендер. Эфирде сөздіңіз аузыңызда бағдарламасы және мен Алиса Аманова. Бүгінгі студиямыздың қонағы Ердәулетова Кәмшат Нағашыбайқызы, Қоршасай ауылдық модельдік кітапханасының қызметкері. Қош келдіңіз студиямызға. Енді Кәмшат ханым, алғашқы сұрағым, ертең сіздер ерекше бір акция көрме ұйымдастырғалы отырған екенсіздер. Ашық аспан астындағы кітапхана. Алғашқы президентіміздің атындағы саябақта болады екен, осы іс-шара туралы толығырақ айтып кетсеңіз. Енді бұл іс-шара туралы тоқталып кетсем, ертең 22 шілде күні кешкі сағат 7:30-да тұңғыш президент Назарбаев атындағы демалыс саябағында ашық аспан астында атты кітап көрмесі ұйымдастырылады. Бұл кітап көрмесіне қалалық кітапханалар, облыстық кітапханалар және де қала тұрғындарының бәрін шақырамыз, осы кітапханаға қатысады. Бұл кітап көрмесінде біздің қала бойынша 6 кітапхана бар. Сол кітапханалар әр түрлі атпен, әр түрлі саладағы кітаптарды кітап көрмесіне қойып, осы оқырмандардың назарына ұсынады. Сонымен қатар бұл кітап көрмесі жазғы оқу залы деп те атауға болады бұл көрмені. Өйткені жаздың күні көп адамдар демалыстары жаңағы бос уақыттарын босқа өткізбей кітап жаңағы оқу залына келіп кітап көріп кітаптарды қарап жаңадан келген кітаптарды ұсынамыз бұл кітап көрмесінде. Әр саладағы кітаптарды ұсынамыз, сосын көбіне әдеби кітаптарды ұсынамыз, қазақ және орыс тілінде кітаптар. Сонымен қатар бұл кітап көрмесінде бізде осы қаңтар айынан бері акция өткізіп жатырмыз, кітапханаға кітап сыйла деген. Сол буккроссинг кітап көрмесінде ұйымдастырамыз. Бұл буккроссинг кітап көрмесіне қаладағы тұрғындар әкеліп беріп жатқан кітаптарын алмастырып, өздерімен бірге алып келген кітаптарын сол кітаптарға алмастырып, алып кетіп оқуға болады. Енді жаңа айтып жатырсыз ғой, есімде осыдан 2 ай бұрын сіздің ұлттық кітапханадан қызметкерлер келіп, осы жерде үлкен акция ұйымдастырып, жаңа қала тұрғындарынан кітаптарды жинадыңыздар. Сондай бір керемет шараның нәтижесінде қанша кітап жинадыңыздар? Қандай жанрдағы әдебиеттер келді? Сол турасында айтсаңыз. Енді бұл акцияны біз жылда өткіземіз, кітапханаға кітап сыйла акциясын. Бұның мақсаты кітап қорын жинақтау және де оқырмандарға жаңа өздерінің сұранысы бойынша кітаптарды ұсыну. Негізі бізде қалалық тұрғындардың көбісі үйінде босқа жатқан кітаптарды оқуға, жаңа оқып болған өздеріне керек емес кітаптарды әкеліп біздің кітапханаларға келіп тапсырады. Бұл кітаптардың ішінен кейбір оқырмандар өздерін іздеп жүрген кітаптарын тауып алады. Сол кітаптарды олар тегін алып кетуге болады. Орнына бірақ та басқа кітап әкеліп тапсыру керек. Ауыстырады, иә? Ауыстырады. Қысқасына келгенде кітаптарды алмастырады, ауыстырып. Сондай жаңағы шара бұл деген. Енді бұл шара деген әлі де жалғасын табады деп ойлаймын. Өйткені көп оқырмандар риза бұл неге жаңағы шараға. Өздерінің іздеген кітаптарын тапқанына риза, және де үйіндегі кітаптарында алып келіп үйлерін босатқанына да риза болады. Сондықтан бұл жақсы жаңағы шара деп ойлаймын, акциямыз. Енді халық арасында қазір технологияның дамыған заманы, планшеттер, тіпті көп үйде теледидарда қарамайды, барлығының қолында бір-бір планшет бар, сол жерде барлық жаңалықтар, кітаптардың электронды нұсқасында сол жерден оқуға болады. Дегенмен енді сіз айтып отырсыз ғой, оқырмандар көп дедіңіз жаңа жоғарыда айтып кеткендей. Оқырмандардың жас ерекшелігі қандай? Қандай кітаптарды іздейді, оқиды? Оқырмандар кітапханаларға әлі де келуде. Көп енді күнде естіп жатырмыз кітапхананың керегіне, ол кітапханаға қазір ешкім бармайды, кітап оқымайды деп. Дегенмен оқырмандар келеді кітапханаға, әсіресе ересек адамдар келеді, мысалы жаздың күні зейнеткер адамдар. Олар көбіне жаңағы көркем әдеби кітаптарды оқиды, сосын тарихи деректемелерді оқиды, историяға байланысты кітаптарды. Сосын кішкентай жас бөбектерде келіп оқиды, жазғы каникул кезінде көп тапсырма береді. Мысалы балалар жазушылардың кітаптарынан Бердібек Соқпақбаевтың кітаптарын көп алып оқиды балалар, сосын Абай жолын көп алып оқиды балалар, Мұхтар әуезовтің. Енді
студенттер олар оқу кезінде ғана келсе, мынандай жаңа ересек адамдар, зейнеткерлер, сосын ата-аналар мен балалар, жаңағы отбасымен оқитын балалар, олар сол жаз кезінде көбірек келеді бізге. Көбірек келіп, жаңағы өздеріне керекті кітаптарын алып, не қалады. Сосын енді мен жаңа Құрышсай ауылында міне 2 күн болды, жаңағы светті сөндіріп тастап жатырды. Кезекпен көшелерде жарықтың жоқтығына байланысты. Бүгін мысалы, бүгіннің өзінде түске дейін біршама оқырмандар келіп, жаңа кітап алып кетті. Өйткені ішіміз пысады, компьютер жоқ, свет жоқ. Не істеріміз білмейміз, хотя бы газет журналдарды алып оқиық, кітаптар болса, тауып беріңізші, қандай кітап ұсынасыз деп келіп, бүгін біраз кітаптарды алып кетті. Қысқасы жарықтың жоқтығы сізге де пайдасы тиіп жатыр. Енді оқырмандарды әлде де кітапханаға тарту мақсатында қандай акциялар ұйымдастырасыздар? Естіп жатырмыз, ашық есік күндерін өткізеді деп, иә? Ашық есік күндері ол енді жаңа кітаптар түскен кезде болады. Жаңа кітаптар жиі көп түсе бермейді, дегенмен кітаптар түскен кезде ашық есік күндерін ұйымдастырып, оқырмандарды шақырамыз. Алдын ала хабарландыру береміз. Хабарландыру бойынша келеді кейбіреулері жаңағы кітап тапсырып жатқан кезде келіп көріп кетеді кітаптарды. Сосын одан басқа оқырмандар мысалы ұсыныс тастайды, мынандай кітап сіздің кітапханада жоқ екен, осы кітапқа сізге жаңағы тапсырыс берейін деп едік деп, иә. Сондай кітаптар келіп жатса, біз алдын ала ол оқырманды ескертіп. Кітапты қай жақтан аласыз деген сұрақ туады осы жерде. Кітаптарды біздер осы қаладағы кітап дүкендерінен аламыз. Сатып аласыз. Сатып аламыз, мемлекеттің қаражатына. Иә. Содан кейін мәдениет және тілдерді дамыту бөлімінің несі қаражатынан да келеді. Бізге кітаптар жергілікті бюджеттен бөлінеді ақша, иә. Сосын жаңағы оқырмандардың акция бойынша беріп жатқан кітаптары, сонымен толықтырамыз кітап қорын көбіне. Жаңа енді жоғарыда айтып кеттім, сіз егде жастағы адамдар дедіңіз, иә? Кітап оқитын егде жастағы адамдар, мектеп оқушылары, студенттер дедіңіздер. Осы кісілер қандай кітапты таңдайды? Енді егде жастағы үлкен кісілер тарихи кітаптар оқиды дедіңіз. Тарихи кітаптарды оқиды, иә. Қазір енді мына Гарри Поттер деген сияқты түрлі бестселлерлер бар. Осылар сіздің кітапханаңызда бар ма? Әрине, әлемге аты шулы кітаптар. Иә, шетелдің жазушыларының кітаптары бізде бар. Олар да сұранысқа ие, балалар алып оқиды. Енді ол кітаптар жеткілікті. Жеткілікті, иә, жеткілікті. Сіздің кітапханада отандық жазушылардың ба, әлде шетелдің жазушыларының кітаптары көп пе? Қазір енді соңғы кезде айтып жатады, біздің еліміздің жазушылары, ақындарының кітап шығаруы кішкене әлсіреп қалды деп, немесе сапасы жағынан мардымсыз деп, сондықтан да көбіне шетелдің әдебиетін оқығанды ұнатамыз деп жатады тұрғындар, жалпы оқырмандар деген сияқты. Енді өзімнің кітапханама келсем, біздің кітапханада орыс тілінде кітаптар басым көбірек, иә. Бұрыннан совет кезінде қалған кітаптар, әдебиеттер. Дегенмен ол кітаптарды да оқиды, ол кітаптарында оқырмандар бар. Қазақ тілінде кітаптар өте аз түседі. Енді түсіп жатыр кейінгі кезде, бірақ та дегенмен әлі аздау. Оған сұраныс бар енді қазақ тілінде кітаптарға. Соның ішінде мысалы сала бойынша кітаптарға сұраныстар бар. Енді жаңа айтып кеттіңіз, кітапхананың атын модельдік деп өзгерттік деп. Бұның себебі қазір сіздің кітапханаларыңызда интернет жүйесі жұмыс істейді. Осы жөнінде айтып кетсеңіз. Енді бұрын ауылдық кітапхана деп атаса, қазір ауылдық модельдік кітапхана деп атайды. Оның ерекшелігі, бұрын ауылдарда интернет болмаса, қазір интернет жүйесі қосылған. Сондықтан біз ауылдың тұрғындары да осы интернет арқылы өздерінің қалаған кітаптарын оқи алады. Тегін? Тегін, иә. Бәрекелді. Және де интернет жүйесінде отырып, өздеріне керекті ақпаратты ала алады, иә. Кәмшат ханым, енді уақытымыз шектеулі, өзіңіз білесіз, келіп студиямызға сұхбаттасқаныңыз үшін үлкен алғыс білдіремін. Жұмыстарыңызда сәттілік тілейміз. Ал біз өз кезегімізде көрермендерімізбен келесі бағдарламаға дейін қоштасамыз. Амандықпен жүздесейік.